Ay biz osu жылдан жылға дамығанның орнына көтінен кейін кетіп бара жатырмыз достар. Байқайсыздар ма? Көршілес елдер дамып жатыр. Завод салып жатыр. Халқының жағдайын жақсартып жатыр, жолын жасап жатыр. Білмеймін біздікілер не істеп жатыр. Қоры ұран жаңа Қазақстан. Аланайда бұланай, алайда бұлай істейміз. Бір игілігін көріп жатқан халық мен көп байқап жүрген жоқпын. Жоғалды мен сондай жерде өмір сүріп жатырмын ба десем, халық та мен сияқты өмір сүріп жатыр екен. Жол нашар. Бізде халықты тонағаннан басқа ештеңе қамай қалды ау. Айыппұл, бірдеңесі штраф, бірдеңесі заңға қайшы. Қайда заңдарың айналайын ана? 16 жасар баланы оңаша адам өлтіріп кеткенде жүрдіңдер ғой айналайын. Әлі жүрсіңдер ғой сен. Ішкі істер министрлігінің тікелей бақылауында. Ол бақылап не істейді екен? Тайраңда сыртта жүргендер сол қарап отыр ма? Қызық көріп отыр ма? Ел не дейді? Халық не дейді? Таңғаламын мен осы айналайын басқа елде болатын болса сразу мынаны басқара айтпай ақ қояйын мына қырғыз ағайындарда сондай жағдай болатын болса бір ақ күні шешіп тастайды мына жұмысты былтыр білесіздер ма анау сырттан келген туристер индиялықтар ма соларға қандай шара қолданғанын білесіздер ма қырғыз азаматтарына тискені үшін бір түнде жиналып быт-шытын шығарып тастады вот міне сондай болуымыз керек біз бабаларымыз батыр болған біз анаумыз біз мынаумыз аланайда бұланай біз біргеміз деп әлеуметтік желіде жатып алып бостан босқа көпіріп жүреді бірақ нақты іске келген кезде ешкім жоқ